Елімізде тұңғыш рет Алтай Атырау марафоны өтіп жатыр. Осы бағыт бойынша мамырдың екісінде жолға шыққан марафоншы Марғұлан Ермағанбетұлы 17 күннің ішінде 1000 шақырым қашықтықты жүгіріп өтіп, екібастұзға келіп жетті. Мақсаты қазақстандықтарды салауатты өмір салтына, оның ішінде жүгіру спортына баулу. Марафоншыны екібастұздық жастар қайнар кешенінде күтіп алды. Шамамыз келгенше, қоғамның дамуына, өзгеруіне бір әсер қалдыратын бір әрекеттер жасауымыз керек. Спорт оның ішінде мына бег деген жүгірісті насихаттау бағытында бастадым осы жобаны. Өйткені бұл негізі қолжетімді спорт қой, барлығымыз осымен айналысуымыз керек. Спортқа бейімделуіміз керек, жалпы ұлт боп. Сапарын еліміздің қиыр шығысы Қатон-Қарағай ауданынан бастаған марафоншы Өскемен, Семей, Павлодар сияқты ірі қалаларды жүгіріп өткен. Қарапайым әрі ең тиімді бұл спорт түрінің көмегімен денсаулықты жақсартып қана қоймай, еліміздің киелі жерлерімен де танысуға мүмкіндік туып отыр, дейді марафоншы. Жоба Алтай Атырау деп аталады. Неге бұлай? Өйткені бізде жалпы түсінік бар ғой, Алтай мен Атыраудың арасындағы ұлан-байтақ жер дейміз ғой. Мынау жолдың көрген білет дейді ғой, жолдың қаншалықты қиындығын, осы үлкен жерді ата-бабамыз бізге мұра қып қалдырды ғой, үлкен жерді. Соны бір осы жеріміздің қасиетін, соны бір дәріптеудің бір мақсаты деп ойлаймын өзімдікі. Енді осы жобаның негізгі түпкілікті мақсаты жалпы қоғамды бір рухани жаңғыруға дейді ғой, соған әкелдіру. 40 жасар марафоншы бұл шараны 2 жылдай жоспарлаған. Нұрсұлтан қаласының тұрғыны қазақ елінің ерекше бір қасиетін, қонақ жайлығын тілге тиек етті. Мен 17 күннің 13-ін мен ауылды елді мекендердегі адамдарды үйінде қондым да, өйткені қонақ үй жоқ ол жерде. Сол жерде адамдар қызық болса, көп жерде мысалы спорттағы ақсақалдарға дейін мені қарсы алып, бірге жүгіріп шығарып салып жатыр. Сондай азаматтар көріп отырым. Сосын көп адамдар айтады, осы спортпен айналысым керек еді деп бастап жатыр да. Осылай, мен ойымша ойлаймын, осы ол түрткі болады деп ойлаймын. Осы спорттан ертен осыны көрген мың адамның міндеттерді жүзі жүгіріспен айналысады деп ойлаймын. Айта кетейік, біздің қаламыздан соң марафоншы Нұрсұлтанға бет алмақ. Сонымен қатар Қостанай, Ақтөбе сияқты ірі қалаларды басып өтіп, сапарын Атырауда аяқтамақ.